Таразда Арай массивіндегі мектептің құрылысы созылып кетті. Жақын маңда тұратын балалар басқа білім ошақтарын жағалап жүр. Екі жыл бойы жыр болған құрылыс биыл да аяқталмайтын түрі бар. Себебі жаңа мектеп жобасына ата-аналар қарсы шықты. Тұрғындар білім ошағының құрылысы аяқталмай жатып, қабырғалары сөгілуде дейді. Мәселенің мән-жайын арна тілшілері анықтап айтты. Жыл сайын мектеп мәселесі жиі қозғалады. Білім ортасының табалдырығын аттайтын оқушылар саны артып келеді. Ендеше мектеп салуда қарқынды жүргізілуі керек. Алайда құрылысқа келгенде жобалар жүрісінен жаңылып, талай нысан уақытылы аяқталмайды. Мәселен, Арай массивіндегі мектеп құрылысы араға 2 жыл салып, әлі де жалғасып жатқан жайы бар. Мына мектеп соғыла бастағанда қуанып, балаларымыз өздері оқиды деп. Енді мына мектебімізді тұрып, мына боп кетті. Yani bunun kim sevatır, kanday, neler sevatkan bilmeyimiz. Yani ki buna sizler çakırganlarımız, olsun bunu anı kanıgın, kimler sevatkan eken, bunun akşa bölündü mü, bölümüz istemeseyiz koy, bura bölüngen koy, bunu pısırıp gerek et, olsun aya birden ayağına. O zaman yok koy, bunu korup tursuzlar. Bu cilmin şartın bosa bunda mektepin gereğini karopka dedi bu ayet kandaşı. Ha, kanca mı akşa getip atır. Bir de yembek istiyor atkan adamlar kanansın. Benim buna o. O bağla, özlerin bağlar okumasa da bizim bağlar okuyup bir de şi. Yani bundan da mektepte kaytıp okuyup şu atı. Ana bağla, na kışkene adam mektepke vargan kezde buna özüm mektepimde priyatna o uğrak ona benim mektepim. Nerede okuyup atırmın deyim. Buna mektepim priyatna deyip ayta olmaysın lan mektepte şi. Бұқараның базынасы бұны мен шектелмеді. Көшеде жарықтың жоқтығы да тұрғындардың титығына тиіп отыр. Балаларын алыстағы мектепке жіберетін атана қасқарайғанда балаларының бас амандығын алаңдайды. Көшелеріміздің светтері оза жалған баяды. Ол бастауын бастады да солдар қойды кетті. Прожекторын қойып. Е оның жалған жоқ. Өнеге мынау көп үлкен жолдың бойында светофор керек еді. Өйткені осы жерде аварияда өлімді көбейіп отыр. Yani soğan bir svetofor koysa, son sırası sakma demek, kelgen, keletim olsa, kalalık akımderden, obuslu akımderden keletim olsa, sonunda aytıp, ketsek demek olsun, kalkıp, köşerde kalktar. Биыл құрылыс материалдарының қымбаттауы да құрылыстың созылуына әсер етіп отқан сынайлы. Алайда құрылыс материалдарының қымбаттауы мердігерлердің кінәсін толық ақтамайды. Ал құрылыстың басы қасында жүрген мамандар келісім шарт бойынша 2023 жылдың қаңтар айында өткізілуі керектігін жеткізді. Мектеп договор бойынша жаңа жылда өткізілмек. Жаңа бойынша. Қазіргі біткен жұмыстар 50% пен істейтін болсақ, пайыз пен істейтін болсақ, 80% примерно бітіп тұр. Енді қазір қаржы жетпеді бізге. Қаржы управлением бөлініп жатқан жоқ. Қаржы алмағанымызға 4-5 ай болды. Өзіміздің күшімізбен істеп жатырмыз қолдан келгенше қазір. Енді егер қаржы болатын болса, жаңа жылға бітуге шансымыз бар бізге. Басымыз жанымен жоқ. Менің мамандығым мастер, осы жерде постоянно жұмыстарды управлениені кішкене жұмсап жүрген жайым бар. Жұмыс осы, Құдай қаласа, қаржы болса, осы январға шейін өткізуге толық мүмкіндік бар. Ұзаққа созылған құрылыс жұмыстары көп жағдайда қыста аяқталады. Мердігерлер тапсырсам болды деп құтылуға асығады. Ал ата-аналар тарапынан бекітілген кестеден кешігіп, құрылыс жұмыстары қыс мезгілінде орындалған соң сапаға қатысты мәселелерді жиі туындайды. Былтыр Жамбыл облысының әкімі жүгенсіз кеткен мердігерлерге айыппұл төлетті. Бірақ болмашы айыппұл мердігерлерді сабасына түсірмеген сынайлы. Бұл мектептің құрылысы 2021 жылы шілде айының 11-інде басталған. Ал енді құрылыстың аяқталу мерзімдері мынау құрылысқа тапсырыс беруші. Мен ортадағы келісім шарт бойынша 2023 жылдың қаңтар айы. Қаржы бөлініп жатыр. Енді бірақ жаз айларында бір белгілі бір жаңағы себептермен бір екі ай жұмыс тоқтап қалды, сонымен кішкене кешігіп келе жатыр. Негізі шарт бойынша мерзіммен біз уақытылы келе жатырмық. Өздеріңізге мәлім, өткен аптаның бір үш күн тоқтамай жауған жауын мынау жаңа сылақты ерітті. Одан кейін
қатты жел тұрды, өздеріңізге белгілі, екі күн бойы. Сол кездегі сетка сыпырылып түсті. Бұл енді қалпына келтіріліп жатыр, келтіріліп те уже. Ал енді мынау технологияның өзі солай ғой. Бұл құрылыс әлі біткен жоқ, құрылыс жүріп жатыр. Құрылысты қадағалап отқан қадағалаушылар бар. Енді ата-аналардан құралған белсенді топ салынатын мектептің сапасына да көңіл аударса дейді. Себебі мектеп жобасы көңілдерінен шықпайды екен. Олар бетоннан қойып сыртын қаналдырмен қаптай салатын ғимарат керек емес дейді. Осылайша жан-жаққа тартқан текетірес кесірінен массив арай маңында тұратын балалар әлі де басқа мектептерді жағалайтын сынайлы. Тахмина Талибжанова, Нұрлан Бектұрсын, Ернар Сатыбалды, 77 News.